Онкологияға инновациялық технологияларды енгізудің тәжірибесі мен болашағы елордада осында томмен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтіп жатыр. Онкология орталығының 70 жылдығы аясында ұйымдастырылған шараға батыс және шығыс Еуропа, солтүстік Америка, Франция, Жапония, Үндістан, Ресей, Тәжікстаннан ғалымдар шақырылған. Олар қазақстандық әріптестерімен бірлесіп бірнеше күрделі операцияларды да жасады. Бірнеше операция жасадық, өзімізге керекті әдістерді алдық деп, үйрендік деп ойлайым. Өйткен операция жасайтын адамға оның толық үйрену керек жоқ. Бір ол жасаған операцияны бізде жасаймыз, но бірақ бір нюанстар болады, соны көріп алу керек.